даналығында сөз бар. Көш кері бұрылса, ақсақ түйе алдыға шығар деген, алдыға шығудан емес, басса ақсақ қалудан сақтасын деп, қуанып келгенімізді көрсетіп, бір жақсылықтырып қол соғып, құрмет жасап қой, қадірлі ағайын. Бабамның аманатын арқалаған, ассалаумағалейкум дарқандалам. Қазақпыз ғой, қашанан думан тойы, ғасырдан ғасыр бойы тарқамаған, алталаш келді бүгін аттерлетіп, дүбірлі думан іздеп ындаланған, барымызың құда жайжат ағайын жұрт, арымызың туған елім мәртанадан. Есенбісің құрбы дос аға жеңге, қауыштырды біздерді орта қалан, баталыған бармызың жаулықтана, бой көрсікті осынау тойханадан. Алашымын төрт көз түгел болсын, Алланың ағаспаның қалғалаған. Баршаларыңызға еліп сәлем бердім, бүгінгі той болсын, ел қалаған деп тағы қошеметтің болайық. Мына қазақта киіз қайдан шығады қой болмаса, ағайын туыс, құда жекжат, арасы алшақ, қашан басы қосылады, осындайда той болмаса дейді. Бүгін міне адалдан ағдасырға жайып, ұшқан құспен қанаттас, жақсылармен табақтас болайық десе, бүгін міне Гүлжаза әпкемнің 40 жас мерей тойы. Және де қуанышына қуаныш қосып отқан, кеше ғана дүние келген Есұлтандай ұлының немересінің қуанышы. Бүгін міне қос қуаныш құтты болсын деп, тағы да бір жақсылық қол соғайық, қадірлі ағайын. Рахмет, келіңіз. Әлем билетке сізде ырза болдым. Сізге оңай сұрақ қойайын ба, әлде жеңіл сұрақ қойайын ба? Қоя берейін ба, бәрібір ма? Ал сұрақты тыңдай, мұқият, ешкім жауап бермесін. Сізге сұрақ, құлақ не үшін керек? Зал тынышталсын. Құлақ не үшін керек? Құлақ не үшін керек? Тыңдау үшін? Жоқ, тынышталай, бұл кісі жауап берсін, осы кісіге қойып отырмын. Құлақ не үшін керек? Есту үшін. Жоқ, тыңдаңыз, құлақ әшкейді ұстап тұру үшін керек. Ұстап тұру үшін керек. Біз шатасады ғой бұл кісілер. Қол сапқымай жасап қояйық. Так, кім бар тағы ортаға шығатын? Назарыңызды бері қарап тұрайық, бердіңіз. Мынау не? Мынау не? Ағына қайдан отырып. Мынау не? Мынау патолог көрсетіп тұрмын ғой, мен патолог. Қол соқырмен жасап қойайық.
тыңдаңыз. Негірді негірге қосса не болады? Екі негр болады. Тынышталайық. Негірді негірге қосса не болады? Кетті. Африка болады. Негірді негірге қосса нет негр болады. Бірге жазып қойсақ. Қызда екеу, сиырда төртеу. Ол не? Дұрыс, аяқ. Сиырда төрт аяқ. Қызда екі аяқ. Жаман ойлап отыр ер азаматтар. Мынау сізге. Ана кісі қайда кетті? Сізге де подарок берейін бе? Келіңіз. Ағайындар, осымен ойын аяқталды. Біз енді келесі